Белгілі бельгиялық топ Жюльен Жаврес «Хамажай» әнін орындап жүр. Бұл композицияға түсірілген әуесқой бейне баяндарды да европалықтардың көңілінен шығып отыр. Қазір музыканттар халық ән жас қазақстандық әнші Лаура Утеновамен бірге айтып, оны өз альбомдарына қосуды жоспарлап отыр. Қамажайды жазу үшін бельгиялық топ қазақ вокалисін іздеді. Тіпті Қазақстанда бұл туралы арнайы хабарландырулар таратқан. Бір емес, бірнеше үміткерді музыкалық қабілетінде тексеріп көрді. Бірақ белгілі музыканттармен бірге әншірқа бақты тек жас қыз Лаура Утеноваға бұйырды. Мне подруга показала статью. Құрбым бұл топтың Қазақстаннан әнші іздеп жүргенін айтты. Мен бірден қызықтым. Тағы бір досым оларды Facebook әлеуметтік желісінен тауып алып, мен туралы ақпарат таратты. Содан соң мен өзім орындаған әнді жібердім. Бұл оларға ұнап бірге ән айтуды ұсынды. Қазақтың халық әні Франция мен белгілі тыңдармандарының көңілінен шықты. Жюльен Жаврес тобы осы әуенге әуесқой бейнебаян түсіріп, оны интернет арқылы таратты. Аз ғана уақыттың ішінде бұл бейне жазба көпшілікке танылды. Сондықтан музыканттар европалықтарды қамажайдың толық нұсқасымен таныстыру керек деп шешті. Я думаю, что мы приступим к видео. Бұл қазақстандық бельгиялық жоба болғанын қаладық. Сондықтан вокалисті Қазақстаннан іздедік. Осылайша Лаурамен таныстық. Енді бейнебаян түсіруді жоспарлап отырмыз. Оны біз міндетті түрде Қазақстанда жасағымыз келеді. Өйткені сіздің елдің табиғаты керемет. Бельгиялық музыканттар қамажайдың әртүрлі нұсқасын тыңдап шықты. Енді өздері де бұл композицияны гитара, скрипка, валенка және соқпалы аспаптарында орындап көрді. Қамажай әнін жазған кезде біз Лаура арқылы тамаша қазақ мәдениетімен таныстық. Оның селтик мәдениетімен үйлесімділігі күшті. Өте керемет микс. Енді қос елдің әншілері алдағы уақытта бірлескен музыкалық жобаларды қолға алуды жоспарлап отыр. Айту керек, қамажайдың авторлық құқығы толық сақталған. Қазақстанның мәдениет министрлігінен халық әнін орындауға рұқсат деген ресми хат келді. Жасын Біркенов, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Бельгия, Брюссель.